Күчлі янғын ве қойы тұтын. Вақтынжы ижғал етілген Херсонда рус мермелерінен олған анбар йоқ етілген. Янғыннан видеосына ерлі сәкенлері Херсон Демарьол вокзалы жеваранда чекті. Шер сәкенлері іч бір ракета ұджыма ве атыш олмағанны қайдете. Ама анбар жеваранда патламай іштілді. Янғын алевленген ер янында бірчок рус арбейі қаравулады. Деп айта Херсон сәкенлері. Украина әскерлері Краматорск өңірінде душманны чоқ ғайыпқа ұғыратып, чекілмеге мәжбүр етті. Баштапта білдіргенлеріне көре, Изюм шәһәрінден Славянск жолында жерлескен Долина көйіне душман ұжымы кене ұрып қайтарылды. Анда да ижгалжылар қачмаға мәжбүр болды. Душман Вуглегирск электростанциясын авадан ұжым етіп, Бахмут өңірінде ілерілемеге тырыша, ама Украина ордасы оңа мұнасип қаршылық көрсетті. Наші воїни зупинили ворожий наступ в районі Спірного та відбили атаку неподалік вершини. Завдали окупантам втрат та відкинули назад. Противник намагається провести перегрупування. Загарбники наступають в районі Луганського. Бойові дії тривають. Душманны йок этмеге да колай олачак. Номан Челебиджихан адна территориаль бірлешме гонулерінің 38-жы бөлігі абай стихбараты үчін дронлар алды. Бұл үчі жалетлеріні сатын алмақ үчін параны допоможи фронта Львив жемаат тешкіляты топламаға ярдым етті. Є їх маркировка. Допоможи фронту. Не для продажу. Ми з ними працюємо з самого початку війни. Вони допомагають нам не тільки з дронами, але й з автомобілями та іншими необхідними засобами для комплектування батальйону. Русия Украинага истеляет кенінден берли батальон бу фонтнен ишбірлікке пабашлады. Апрель айында батальоннан екімлері, илят чанталары, армилер се шахси ілк ярдам чанталарын алды. Бу сефер допоможи фронту фонды батальонға инфрақызыл камеранен донатылған Эва Эка Интерпрайз. Тут получается 4 винты. Він літає на 15 та більше кілометрів. Ця камера оснащена теплоізійною установкою та може зближчувати десь на 8 кілометрів. Тобто дуже добра якість зображення. Номан Челебиджихан адна батальонның аскерлер айтқанына көре, бұл үчіжі әлетлер абай сихбарата юрсетілмесі үшін пек ұйхондыр ве оларының ярдымынен артиллерия системаларымыз душман позицияларыны да қолай ұжыметіп олажақ. Ну, наші спеці будуть заходити десь поблизу маленькими групами та будуть вести розвідку та скидувати координати до нашої артилерії, яка влучає майже з точністю до 2 метрів. Яқын күнлерде бұл дронлар арби вазифелеріна бежері башлайжақ. Рус истилячылары ижгал етілген Херсонның СИЗОсында қырым татары Рустем Сетмеметовны өлдіре. Бұны меджилис рейсі Рифат Чубаров хабар етті. Оның мәліматына көре, июньнің 28-інде Геническ шәһәрінде 4 юк машинасынан келген рус арбилері еркекнің евіне сұрып кірді. Ижгалчылар Рустемні оның күчік балалары огінде көтеклеп, евден қырсызлады. Еркекнің яқынлары не олып кечкенін аңлатмаға талап еткенде, ижгалчылар санкедерсін диверсия әзірланмаса да мәлімат алғанына білдірген. Рашистлер Рустем Сетмеметовның апайына, оның ақайына сұруға чектіріп бір күнден соң азат етіжеклеріні білдірген. Ама олар бұны әлі да япмады. Олған мәліматқа көре, бірінші күн Сетмеметовны Геничестеке 17-ші оқуф юртының мағазында тұттылар. Сонра есе оны Херсонның СИЗОсына кечіргенлер. Әлі да Рустем анда бұлынып азапларға чектірілі. У нас є всі підстави стверджувати, що Рустема Сетмеметова продовжують піддавати фізичним катуванням та психологічному тиску, домагаючись від нього визнання у діях ним не вчинених. Виходячи з того, що Рустем Сетмеметов минулого року переніс інфаркт, а цього року планувалося проведення операції на серці, а також те, що його позбавили можливості приймати необхідні ліки, його життя без жодного перебільшення перебуває під загрозою.
Украина Джені Бенде Руслар тарафындан хырсызланған 600-ге яқын инсан мағазларға ташланып азапларға чектірілі. Бұны Украина президентінің Қырымдаки дайми темсілжесі Тамила Ташева білдірді. Оның мәліматына көре аман-аман ер ижғал етілген шерде қабатсыз инсанлар тұтылған ерлер бар. Меселя Херсон изоляторы, Каховка ве Новая Каховка шерлерінің полис бөліклері. Генечестеки 17-ші оқов юрты. Там аманда ижғалжелер инсанларыны қорқыта. Азапларға чектіреве, өлдіре. Ташева қайдеткенне көре рашистлер Херсон вилетінде хырсыланған инсанларыны Қырымға алып шыға. Там вони утримуються принаймні в Сімферополі та Севастополі. До сезону мердин Сімферополя можуть також потрапляти ті, хто не прийшли фільтраційні заходи ФСБ на в'їзді до окупованого Криму. Такі заручники не проходять через офіційні процедури затримання, арешти чи судові засідання, їх просто ув'язнюють та утримують. Винятком є кримські татари, яких викрадають із території Херсонщини, а в Криму звинувачують у членстві в кримсько-татарському батальйоні імені Намана Челебіджіхана. Зараз у базі представництва зафіксовано як мінімум 11 справ ув'язнених кримських татар, четверо з них були затримані саме на території Херсонської області після початку повномасштабного вторгнення та були доставлені до окупованого Криму. Русияның ФСБ хадимлері рус арбилерінің өлдіруінен қорқытқан кезлеп Сакинна тұтты. 36 яшында олған еркек іштимай ағыларда группа чатларында рус истилячыларына өлім бекілегеніні тариф еткен видеоларынен пайлашты. Видеолар алтында еркек украинлерінің сойқырама ве башқа арби жинаетлерге аляқасы олған рус жанаварларына өз тілеклерінде язған еді. ФСБ хадимлері боле теспірлеріні милли әлеметке көре өлдіруге чап ғұрып олырақ белгіледі. Башта әркекіні сорғы үчін ижгалжелерінің ФСБ дересіне алып кеттілер. Рашистлер 36 яшында олған әркекіні санки дересіне экстремизмге чағырғанында қаба атлап, 4 еллі қапыс мүддетінен қорқыта. 8 ел девамында ижгал етілген украин қырымы рус истилячылары тарафындан мунтазам тарызда инсан ақылары бозылған ерге чебірілді. Бұны Украина тышышлері назерінің муавина Эмине Джепар инсан ақылары бойынша Бірлешкен Милетлер Шурасының отырышында өз нұтқында білдірді. Оруслар Қырымдан олған украин ватандашыларыны Украинаға қаршы женке ебергені. Русия тарафында женклешмектен вазгечкенлеріні есе апске ташланғанны хабер етті. Русия Украинаға қаршы женктан яңы фазасыны башлатқан сон Қырымдаки вазиет кергінлешті. Укук қорчалайжылар білдіргенне көре шымды рашистлер Қырымның СИЗО биналарына Украинаның кеченлерді ижгал етілген яңы топырақларындан сакенлеріні де ташлай. Окупація Криму Росією у 2014-му і повномасштабна війна, яка відбувається зараз, це ланки одного ланцюжка подій. Це повне нехтування міжнародним правом і правами людини. Відновити справедливість можна лише притягнувши до відповідальності винних у цих злочинах та після повного відновлення територіальної цілісності моєї країни. Мустафа Джемилев Түркиядегі Иқтисадият ве технология университетінің фахри докторы олды. Анкара университет ректоры ве профессорларының іштірағы іле Қырым татар халқының лидеріні, сияси ілімлер ве халқара мұнасебетлер докторының унваны берілді. Профессор Юсиф Сарынай Қырыш сөзінде Мустафа Джемилевнің аяты ве куреші аққында тариф етті. Иқтисадият ве технология университетінің Васей Шурасының елбасшысы Қырым ве Анадолы тарихының умуми әлеметлері бар деп, ярмада не айет Русия ижгалжелерінден азат етлежегіне умут еткенін білдірді.